Құрметті достар, қайырлы күн баршаңызға. Сіздерге бір керемет табиғатпен бөліскім келіп тұр. Қазақтың осы керемет табиғаты. Қазір біз Семей қаласы, Қарғалы деген жердеміз, Қарағайлы деген жердеміз. Семей қаласының түбінде, күншығыс бетінде екен Семей қаласы. Бұндай орман, Қарағайлы орман, осы Семей қаласында және де Канадада ғана бар екен. Тек қана қарағай, басқа не көрінбейді. Қалың ну орман осы жерден Омбы қаласына дейін созылып жатыр екен осы орман. Мына айналаның барлығы бірдей қалың ағаш, ну орман. Керемет енді, ауасының өзін жеткізу, айтып жеткізу күрделі, өте керемет.